Өткен жексенбі күндері Құлагер Хоккей клубы елордалық Номад құрамасымен күш сынасты. Қос матчтан тұратын текетірес тартысқа толы болды. Турнирлік кестеде көршілес орналасқан құрама жігіттері екі кездесуде де ұпай үшін жан алысып жан берісті. Әріптесім Байболат Құлтанов баяндасын. Алғашқы кездесудің 6-шы минутында теріскеліктер таблодағы есепті өзгертті. Солтүстік қазақстандықтар сапынан Сергей Жаврын көзге түсті. Бірінші период жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Келесі 20 минутта қызықты және қауіпті сәттерге толы болғанымен қос ұжым ойыншылары бір-бірінің қақпаларына шайба сала алмады. Бүгінгі ойын өте тартысты болып жатыр. Номад командасы 3-ші орында келе жатыр. Енді бізге қатты қарсылас. Бүгінгі сенеміз, бүгінгі жеңіске жететінімізге барын ойдағыдай болады деп ойлаймыз. Құлагер чемпион. Бізді Құлагер мұсылар күштірек ойнайды. Біз 2-1 немесе 3-1 деп жеңеміз деп ойлаймын. Үшінші периодта басталды. Бұл кезеңнің небәрі 34-ші секундында астаналық хоккейші Владислав Николин қақпамызға шайба салып кетті. Кейін Құлагердің капитаны Елгиз Нуреев көзге түсті. Бұдан соң Илья Ахмет белсенді. Хоккейші командаласынан қабылдаған шайбаны керегіне жаратып, басымдықты одан әрі арттырды. Дегенмен астаналықтар табандылық танытып, Дмитрий период соңында есепті қысқартты. Сонымен бірінші ойында құлагерліктер қоржынға 3 ұпай салды. Қарымта кездесу тіпті тартысқа толы болды. Бұл бәсекеде алғаш болып астаналық Харим Верещагин шайба авторы атанды. Алғашқы 20 минуттық 0-1 есебімен елордалықтардың пайдасына шешілді. Келесі кезеңде жерлестеріміз қарсыласты әбден тығырыққа тіреді. Ақыры периодтың ортан кезінде Максим Волков таразы басын теңестірді. Басымдықты хоккейшілеріміз ұзақ ұстап тұра алмады. Сан басымдығын пайдаланған Номад құрамасының жігіттері сапынан Дмитрий қақпашымыздан айласын асыра білді. Есеп 1-2. Екінші период аяқталды. Үшінші 20 минуттықта елордалық Алихан Асетов, сонымен қатар Егор Петухов бір-бірден шайба салып, құрамасын жеңіске жетеледі. Ойынның аяқталуына санаулы сәттер қалғанда құлагерлік Александр Варонин көзге түсті. Сонымен бұл матчта Номад құрамасы 2-4 есебімен жеңіске жетті. Немного тяжеловато было. Бүгінгі ойында қарсыласқа тактикалық тұрғыда есе жібердік. Ұтымды сәттерді жүзеге асыра алмай сан соқтық. Номад командасы жақсы ойыншылардан жасақталған. Дегенмен өз айдынымызда оларды жеңіп қоржынға 6 ұпай салуға болар еді. Енді Құлагер хоккей клубы келесі кездесуі наурыз айының 2-сі және 3-ші күндері көкшетаулық Арланға қарсы өткізеді. Байболат Құлтанов, Тоғжан Ахмағамбетова, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.